Басқа да ақпараттар Қызылордалық Ғалия Маханова ұлттық нақыштағы ою-өрнекпен көмкерілген бесік жасауын дайындап, сүйіктісін кәсіппен алдырып отыр. Қазақтың қарадомалақтары көбейген сайын еліміздің демографиясы артуда. Ал кейіпкеріміздің кәсібі өрістеп келеді. Он саусағынан өнер тамған шебер жайында тілші бейнематериалында. Ғалия Маханова 20 жылдан астам уақыт тігін тігіп, тынбай еңбектеніп келеді. Үш перзенттің анасы үйіндегі аядай бөлмені арнайы құралдармен жабдықтап, тігін шеберханасына айналдырған. Бүгінде 4-ші сәбиін күтуде. Айтуынша, ою кестелеп өрнек салу анасынан дарған ерекше қабілет. Ісмер келіншек ұлттық нақыштағы киімдер, құрақ көрпешелер, қол сөмкелер мен қыз жасауында тігеді. Ол туындыларының ішінде бесік жабдықтарын дайындауға аса назар аударады екен. Бесік жасауын жасағанда басқаша әлем болады, сезімде болам. Келешек, болашақ баланың, бөпенің жататын алғашқы төсеніші ғой. Оны адал ниетпен жасауға, адал жасауға тырысамын. Өйткені мен де анамын, мен де құрсақты болып тұрмын шүкір Аллаға. Әр бір ана мен бала бақытты, дендері сау болып өмір сүргендерін қалаймын, тілеймін. Бесік жасау бірнеше бөліктерінен тұрады. Екі жапқышы, шылы, шілтері, екі баулығы, мамықтан жастығы болады. Төсенші, тартпасы, үкі саламыз әйтеуір көстемесін сәбиге деп. Шебердің көршілес Маңғыстау, Жаңаөзен, Түркістаннан да тапсырыс беретін тұрақты тұтынушылары бар екен. Кейіпкеріміз әр оюды өз қолымен кестелеп, ыстық ықыласпен жасайды. Әр өрнектің мағынасына мән беріп, туындысының сапалы болғанына көңіл бөледі. Осындай бірлігі нығайған елімізде, тату заманымызда өстіп, адал кәсібімді атқарып отқаныма өте қуаныштымын. Еліміз тыныш, жұртымыз аман бола берсін. Әр бір шаңырақта сәби үні шырылдап, ақ бесігінде, тал бесігінде сәбилеріміз тыныш ұйықтап, жақсы өсіп, өркендеп дами берсін. Өнерлі жан келешекте ойдағы жарқын идеяларын жүзеге асырып, кәсібін кеңейтіп, өз брендін қалыптастыруды қалайды. Шекизат Жалғасқызы, Рамазан Жүсіпбек, Шапағат Жаппасбай, Қызылорда телеарнасы.